қадірлі ағайын, сіздерді халқымыз үшін өте қастерлі де қасиетті ұлттық мерекеміз тәуелсіздік күнімен шын жүректен құттықтаймын. Әр ұлт, әр халық үшін тәуелсіздіктен қымбат құндылық жоқ. Егемендіктің арқасында әлем назарын өзіне аударған озық мемлекеттердің қатарына кірдік. Бұл күн ата-бабамыздың аңсаған арманы жүзеге асқан, еліміз еркіндік алған ұлы күн. Сондықтан да Қазақстанның көк байрағы асқақтап, келешегінің көркем болуына шынайы тілектеспін. Берекелі отанымыздың табысы мол болсын, ырысы арта берсін. Бүгінгі таңда Қазақстан тәуелсіздік алғаннан бергі жылдарға көз жүгіртіп қарайтын болсақ, бұл тек қана өзінің егемендігін алып, тәуелсіздігін алып, бойын тіктеген ғана халық емес, халықаралық деңгейдегі үлкен жиындар өтетін алаңға айналған орынға айналып отыр. Әсіресе мынау Астана қаласының салынуы, Астананың әлемдегі жаңа өркениет қалаларынан үлгі алып, солардың деңгейіне көтерілгендігі, мінекей қазіргі таңда үлкен халықаралық деңгейдегі көсеулі қалаға айналғаны осының барлығы да біздің тәуелсіздігіміздің арқасында деп есептейміз. Сондықтан тәуелсіздігіміз тұғырлы болғай деп тілеймін. Құрметті қазақстандықтар, сіздерді тәуелсіздік мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Қазақ өнері тәуелсіздігіміздің арқасында қазіргі таңда көптеген жақсы үлкен нәтижелерді көрсетіп жатыр. Аспанымыз ашық, осындай бейбіт заманда өмір сүрейік. Бақытты, баянды, ұзақ ғұмыр тілеймін сіздерге. Мереке құтты болсын.